Қаламымен сан мәселе қозғаған. Пунктуалды, басқан емес бос қадам. Назарбек ағай бас редактор талапшыл, «Атырау» газеті көшін алға бастаған. Әр кезде де естіледі сөзі айқын, кезі де аз қағаздардан босайтын. Азамат ағай жалғыз ғана бізде ғой тез-тез ұштап отырысын жасайтын. Жай таба алмас оқымаса, жазбаса, мәз болады жастарды өзі қолдаса. Дәулетқали ағай асу еңсерер, тек аяғы сырқырауы болмаса. Дәурен ағай іс қылмайды ұсақтап, өңі қоңыр болғанымен іші аппақ. Не жоспар деп соқтырады жүректі, қаламы мен блокнотын құшақтап. Ерлан ағай ешкімді де жат көрмей, шуақ шашар айналаға көктемдей. Өмірі де өрілсе екен әдемі, ол түсірген ең әдемі сәттердей. Күліп жүрер әр сәтінде жылайдың, қиындыққа сабырмен-ақ шыдайтын. Алмас аға аман жүрсін жұмыста, арнайы кеп хал-жағдайды сұрайтын. Жолдарыңыз кейінгіге өнеге, күндеріңіз болсын шаттық, береке. Тарихы мол дара басылымдағы асыл ерлер, құтты болсын мереке!